Қазіргі уақытта жасөспірімдер мен балалар да қаржы мәселесіне жиі көңіл аударады. Олар ақшаны мектеп асханасында да, саяхатқа шықса да, тіпті ғаламтор арқылы зат сатып алса да пайдаланады. Teens MBA деп аталатын бағдарламамызда қаржылық сауаттылық жайлы айтып, жеке ақшаңызға қатысты керекті кеңестерді де ұсынамыз. Экономика, бизнес және қаржы менеджменті саласындағы үздік отандық мамандар мен сарапшылар бізге қаржы әлемі туралы айтып береді. Сондай-ақ ақша қалай жұмыс істейтінін түсіндіреді және бұл білім өмірде қалай қолдану керектігін үйретеді. Көпшілік кәсіп ашуды армандайды, бірақ оны жүзеге асыратындар аз. Жеке кәсіпті ашу оңай мәселе емес және белгілі бір деңгейдегі білімді қажет етеді. Сонымен қатар осы мәселенің психологиялық, идеологиялық және техникалық аспектілерін қоса алғанда, бір қатар міндетті кезеңдерден өтуді талап етеді. Бүгінгі шығарылымда біз бизнестің негіздері туралы айтып, бизнес деген не және оны қалай бастау керектігін анықтауға тырысамыз. Қарлығаш, қош келдіңіз. Бүгін біз бизнестің негіздері жайлы әңгіме айтамыз. Және көрермендерімізге ең негізгі сауал қызықты болар деген сенімдеміз. Бизнес дегеніміз не және кәсіпкердің қарапайым қатардағы жұмысшыдан ойлау айырмашылығы неде? Үлкен рахмет, Еламан. Бизнес дегеніміз ол пайда әкелетін әрекеттің бір түрі, жеке кәсіпкер немесе фирманың кәсіпкерлік қызметі. Бизнес ашу әрбір адамға тиесілі емес, бір адамдар жұмысшы болуды қалайды, бір адамдар кәсіпкерлікті қалайды. Кәсіпкер болу именно бизнес бағытын алып жүру, ол үлкен тәуекелшілікке алып келеді. Тәуекелшіл адам ғана бизнесті жүргізе алады. Тәуекелшілдік деген не? Мысалға, алдында үлкен бір жаңағыдай тосқауыл тұрған уақыттар болады. Өзінің салған бір қаражатын шығара алмай қалған жағдайда ол адамдар, тәуекелге келетін адамдар ары қарай өздеріне сұрақ қоя бастап, қалай бұны ары қарай жүргізсем болады, жолдарын іздеп, сол жолын тауып, бизнесті ары қарай жүргізіп, үлкен бағытқа жеткізе алатын адамдар болады. Жалпы бизнес деген бұл кез келген кәсіпкерлік қызметпен айналысудан бір пайда әкелетін істі айтамыз, яғни қызмет айтуға болады. Жалпы кәсіпкер, бизнесмен деген терминдер бар, мысалы, кәсіпкердің бизнесменнен айырмашылығы да бар. Мысалы, бизнесмен ол кім? Ол жалпы пайдалы іспен шұғылданатын адам, ал кәсіпкер ол жаңа істі құра алатын, тәуекелге бара алатын, өзінің инновациялық идеясы бар, ұйымдастырушы адамды айтуға болады. Жеке кәсіпті жалпы қалай ашу керек және бизнесті дұрыс бастау үшін не істеу керек? Бизнес ашу кезінде, әрине, оның бірнеше кезеңдері бар. Ең алдымен бизнес ашу кезінде адамның өзі жеке өзінің мүмкіндіктерін бағалауы керек. Яғни өзінің мүмкіндіктерін бағалай отырып, ол өзіне шешу керек, сол бизнес шұғылдану қажеттілік қанша, оның мақсаттар құру қажет. Ең алдымен, әрине, ол бизнес идея таңдау керек. Яғни өзінің ауданында, өзінің тұрғылықты мекен жайында қандай нарықтық бизнес идеялар бар, соған қатысты өзінің мүмкіндігіне сай келетін және өзінің негізгі біліміне, біліктілігіне сай, өзіне ұнамды сонда бизнес идеялар таңдап, сосын жалпы бизнес идеялар таңдап болғаннан кейін оларды тестілеу қажет, яғни тексеру қажет, сосын өміршеңдігін анықтап, яғни бизнес жоспар жасайды. Бизнес жоспар жасау нәтижесінде кәсіпкер, болашақ кәсіпкер, яғни өзінің сол бизнестен пайдасы бар ма, жоқ па, жалпы оған клиенттер табыла ма, олардың төлем қабілеттілігін көтере ма, сол бағасына орай бизнес идеяны жасап болғаннан кейін, сол бизнес жоспардан уже белгілі болады. Бизнес жоспар жасағаннан кейін өзінің мүмкіншіліктерін талдап, яғни ол шешім қабылдайды, яғни бизнесті ашу жөнінде. Бизнеста түрлері көп, яғни ол жеке кәсіпкерлік аша ма, жауапкершілігі шектеулі серіктестік ашуы мүмкін. Ал егер ауылдық жерде болатын болса, ол шаруа қожалығын ашса болады. Яғни ол бизнес түріне қарай. Жалпы бизнестің кезеңдері осындай. Кәсіпкер өз жеке кәсібін ашпастан бұрын қандайда бір жасауы керек алғы шарттары бар ма? Өте жақсы сұрақ. Бизнесті ашар алдында кәсіпкер міндетті түрде өзінің мақсатын айқындап алу керек. Не себепті бұл бизнесті ашып жатырмын? Кіріс шығысым қандай болу қажет? Құрал жабдықты қай жақтан аламын? Қай салада мен пайдалы болғым келеді? Рухани және материалдық бірге алып жүрген дұрыс болады. Себебі адамдарды жұмыспен қамту, жаңағы конечный потребительге пайдалы болу, ол өнімнің пайдалы болуы, ол да өте үлкен маңызын атқарады. Сол себепті дұрыс мақсат қойыңыз, дұрыс кір шығысын есептеңіз, қанша пайдаға келгіңіз келеді, қанша уақытта жоспар жазып, жақсы нәтижеге келуіңіз мүмкіндігіңіз өте жоғарылайды. Әрине, бизнесті ашу үшін бірінші бизнес жоспар керек. Осы жоспарды қалай дұрыс құрады? Бизнес жоспар бұл ең алдымен кәсіпкердің өзіне қажет. Яғни бизнес жоспар бұл болашақ бизнестің, болашақ өзінің негізгі кәсібінің жан-жақты сипатталған құжаты деп айтуға болады. Ол жерде яғни табысы, шығыны, пайдасы, маркетинг зерттеулер жасай отырып, сол өзінің бизнес идеясының өміршеңдігі көрсетілетін құжатты айтуға болады. Жалпы бизнес жоспар негізі бұл тек қана кәсіпкердің өзіне емес, яғни қаражат тарту үшін қажет. Өзіңіз білетіндей, бизнесте мысалы ең басты ол кәсіпкер мысалы оның проблемасының біріне, яғни өзінің қаражат жетіспеуі да. Қаражат ол өзінің жеке меншік қаражатмен бастауына болады, немесе тартылған қаражат ол грант есебінен, немесе кредит есебінен тартуы мүмкін, немесе басқа да инвесторлар, делдалдар, яғни өзінің спонсорлар дейміз ғой, жаңағыдай сол негізгі қандай мақсатқа жазылады бизнес жоспар, соны анықтап алу керек. Бизнесті бастар алдында міндетті түрде бизнес жоспар жасалу қажет, себебі оның ішінде толық ақпарат, жаңағы бизнес идея бойынша, жоба бойынша толық ақпарат, және де ол қанша уақытта сіздің салған қаражатыңызды ақтайды, сіз қанша өнім сата аласыз, немесе қызмет түрін көрсете аласыз, қандай расходтарыңыз болады, жаңағы жұмыс ақысы дегендей, мүмкін сізде аренда, барлық шығыс түрлерін, кіріс шығыс түрлерін барлығын есептеу үшін бизнес жоспар жасалынады. Қазіргі таңдағы бизнестің түрлерін атап өтсеңіз. Бизнестің түрлері ол сауда-саттық, қызмет көрсету түрлері, өнім шығару, ол производство және тағы басқа түрлері болады. Ең оңай түрі әрине ол сауда-саттық пен қызмет түрлері, себебі қызмет түрінде ең аздау инвестиция көлемі құйылады, ал ең қиыны негізі ол производство, өнім шығару. Себебі ол жерде өте көп форс-мажорный жағдайлар болады. Кәсіпкер жоспар құрады, жаңағы өнімін шығара бастайды, но көптеген бір тосқауылдан өтіп, кейіннен ғана нәтижеге жетіп жататын жағдай бар. Ал қызмет түрлерінде және сауда-саттықта үлкен жаңағы форс-мажорлық жағдайлар болмайды. Сондықтан көп адам негізі қызмет түріне және сауда-саттыққа келіп жатады. Жеке кәсіпті бастау кезінде есте сақтау керек бірнеше ереже бар. Бірінші, сәтті идея ойластырып, оны жүзеге асырыңыз. Екінші, ақша туралы емес, бизнес туралы ойлаңыз. Табысты бизнес сізге міндетті түрде қаражат әкеледі. Үшінші, табысқа ұмтылыңыз және қиындықтармен күресіңіз. Есіңізде болсын, қиындықтар ол уақытша құбылыс. Төртінші, алдыңызға мақсат қойыңыз, көп жұмыс істеңіз. Тек сол кезде сізге жаңа мүмкіндіктерге жол ашылады. Бесінші, кәсіпкерлікте қойған мақсаттарыңызға қол жеткізу әрекет пен назарды талап етеді. Қай іске көңіл бөліп, қай істен бас тарту керектігін білген абзал. Идеяны таңдап, бизнес жоспар құрғаннан кейін ойды жүзеге асыруға көшу қажет. Бірақ есіңізде болсын, компанияның иесі мен басшысында бұл салада тәжірибе болған абзал. Таңдалған өндіріс немесе қызмет көрсету саласын түсінуі, әртүрлі бизнес процестерді іске қосу және тұтынушылармен, қызметкерлермен байланыс орната білу басшылар үшін қашанда аса маңызды. Біз бизнес теориясымен таныстық. Енді шығарылымның екінші бөлімінде бизнес идеяның жүзеге асырылуын нақты мысал түрінде қарастырамыз. Ал енді Нұғман мырза, көрермендерімізге қызық болар деген сенімдеміз. Қандай да бір табысты болған кәсіптің түрін қалай ашылғаны жайлы жеке-жеке тоқталып айтып өте аласыз ба? Жалпы негізі бизнесті бастау кезінде, мысалы үшін келтірейік, бір нақты бір бизнесті алайық, мысалы тігін ательесін ашу. Тігін ательесін ашу кезінде кәсіпкер біріншіден ол өзінің сондай дағдысы бар екенін, жоқ екенін анықтау керек. Мүмкін оның бұрын, мысалы, сондай тәжірибесі бар шығар. Екіншіден, ғимарат іздеу керек. Яғни, сол тігін машинасын алу арқылы, яғни сол бизнесті қай жерде ашады. Яғни сол негізгі тігін ательесін ашу кезінде әрине оған қаражат жағын қарастырады. Қаражат ол меншікті қаражат болуы мүмкін, немесе тартылған қаражат болуы мүмкін. Егер өз қаражат жетпесе, бағана айтқандай кредит алуға болады, несие немесе грант алуға болады. Яғни ол жерде жалпы тігін ательесін ашу кезінде біріншіден қанша қаражат керектігін анықтау керек, инвестиция. Яғни ол тігін машиналасы қанша тұрады, қанша саны керек. Егер бір тігінші қажет болса, бір тігін машинасы. Егер екі тігінші қажет болса, онда екі тігін машинасы. Ол жерде тігін машиналарының түрлері көп. Сол арқылы өзіне қажетті қаражат, яғни стартапты, яғни бастапқы кезде стартовый капитал дейміз, старттық капитал қанша екенін біліп алады. Содан кейін жалпы осы бизнесте негізі өнімнің түрлері, яғни өнімнің түрлері, мысалы мүмкін ол халыққа қажетті арнайы киімдерді тігетін шығар, мүмкін көйлек, мысалы қыз жасауын тігетін шығар, немесе көрпе төсек, басқа да орақ көрпешелер секілді қандай түрі бар. Ал енді жұмысшыларды жалдау кезінде жұмысшыларға жалақынды орнату керек. Ең төменгі жалақы ол 60 теңге. Жоғары жалақы қоятын болса, мысалы бір емес үш тігіншіні жалдайтын болса, оның бәрі көп шығын болады. Ең алға бастап кезде кәсіпкерде үлкен пайда болады деп болжамау керек, себебі шығынды бизнес болатыны ол болжау керек. Ең алғашқы жылдары бірден оның тауары өтпейді, сондықтан оны танымайды, оған не керек, жарнама керек, ол инстаграм пайдалану мүмкін парақшасын, немесе жеке сайт ашу мүмкін, немесе сарафанное радио дейді, яғни ауыз-бауыз таралу мүмкін. Ал енді 2022 жылға арналған үздік бизнес идеяларды атап өте аласыз ба? Негізінде топ бизнестердің түрлері жоқ, себебі барлық бизнес түрі ол топқа жатады. Ең бастысы, сізге қандай бизнес түрі ұнайды, сіз қандай бизнеспен айналысыңыз келеді, қай бизнестен сіз жүрекпен жұмыс жасайсыз да, сол бизнес сізге үлкен ақша алып келеді. Сол себепті әрқашанда өзіңізге ұнайтын бизнесті таңдағаныңыз дұрыс болады. Ал енді қарлығашым, мынандай бір қызықты сауал. Енді көптеген адамдардың бизнес идеясы болуы мүмкін, бірақ соны жүзеге асыратын қаржысы жоқ. Мұндай жағдайдағы жандар не істеулері керек? Бір кәсіпкерлерде бизнес идеясы бар, бірақ қаражаты, инвестициясы жоқ. Ол кәсіпкерлер мемлекеттен қайтарымсыз грант түрлері бар. 400 МРП-лық еңбек бағдарламасы бойынша, немесе бизнес жол картасы 2025 бағдарламасы бойынша инновациялық жобаларға, грант түрлеріне қатысып, өту мүмкіндіктерін қарап көрсе болады. Және де инвестиция тарту түрлері бар, инвестициялық мекемелер бар, сол мекемелерге өз жоспарларын ұсынады, арғырай ол компаниялар сіздерге инвестор тауып беретін болады. Қарлығаш, енді қорытынды сауал осы: бизнесті қалай дұрыс әрі сауатты ашу керек? Жеке-жеке тоқталып, әр қадамына тоқталып айтып өтсеңіз. Бір 5-6 этаптан тұрады. Біріншіден бизнес идеяны табу, дұрыс мақсат қоя білу, ақша қаражатын табу, және де жұмысшыларды жұмыспен орын қамтып, жұмыс орнын тауып, және де өз-өзіңізге сеніміңізбен бизнесіңізді ашсаңыз болады. Өз ісін құру мынадай ұйымдық құқықтық алғышарттарды талап етеді. Бизнес идеяның болуы, бастапқы капиталды қалыптастыру үшін мүліктің болуы, компанияның жарғылық капиталын қалыптастыру үшін белгілі бір қаржы көлемінің болуы. Егер ЖК құрылатын болса, онда қаржылық капитал талап етілмейді. Кеңсені орналастыру және қызметтің белгіленген түрлерін жүзеге асыру үшін қажетті тұрғын емес үй-жайлардың болуы. Кәсіпкерлік қызметті жүргізу жоспарланып отырған нарыққа алдын ала талдау жасау. Қызметті жүргізу технологиясын, бухгалтерлік және салықтық есепке алуды білетін білікті мамандардың болуы. Егер барлық шарттар орындалса және жетістікке жететініңізге сенімді болсаңыз, онда өз ісіңізді бастайтын уақыт келді. Түсінгеніміздей, бизнес бастамас бұрын оның арнайы мамандық екенін ұмытпаған жөн, және кез келген саладағыдай оны күнделікті меңгеру қажет. Табысты бизнесмен болу үшін көп күш салу керек. Ең алдымен қорқыныш пен күмәннан арылыңыз. Мақсат қойып, соған қарай батыл қадам жасаңыз. Кәсіпкер болу тиімді. Табысты бизнес армандарыңыз бен тілектеріңізді шындыққа айналдыруға мүмкіндік береді. қаржы, бизнес әлемін түсінуге және ақшаңызды дұрыс басқаруды үйренуге көмектесетін Teens MBA бағдарламасы осымен аяқталды. Сіздермен бірге болған Еламан Әмірғазы, келесі шығарылымдарда кездескенше, желідегі жаңа шығарылымдарды жіберіп алмау үшін EL ARNA арнасының YouTube парақшасына жазылыңыз.